біз нелерді нелерді қарастыр болдық деп айтсақ болады. Сортировкалар, не олар көп түрше. Сортировкалар көп, енді основныйларын қарадық, а так өздеріңіз іздесіңдер болады. А енді data structures деген нәрсені бастаймыз, е? Қазақша қалай? Деректер құрылымы, е? Қандай деректер құрылымдары бар деген секілді, қандай data structures бар? А бірінші неден бастайық? Бізде кәдімгі простой массив бар ғой Java-да. Біз бүйтіп құрамыз ғой, int r. А былай құрамыз, е? Былай, е? Тең new int деп бір какой-то размер 10 деп бүйтіп құрамыз ғой. Осы массивті итак қолданып жүрдік қой до этого. Потом бірақ потом Java нандай класс шығарды. Білесіңдер, өттіңдер, е, вроде. Өттіңдер ма бірінші курста? Arlist деген. Итак, нандай класс, нандай бізде не бар да? Осы массивті, жай массивті құрып ойнай беруге болады, осымен жұмыс істей беруге болады. Бірақ зачем там нандай класс құрғанға? Құрғанда Java. Мына класстың ішінде по сути тоже осындай массив құрылады, простой массив құрылады. Сен мына класты қолданасың ғой, бірақ класстың ішінде, кодтың ішінде қарасаңдар, кәдімгі массив құрылады тоже осындай. Сонда сұрақ пайда болады да, не үшін біз прямой массивті қолданбай какой-то бір класс ойлап таптық, осыны қолданайық деп. Хотя мына класс ішінде и так массивті қолданады да, ішінде. Типа, ана жерде там өлшем берілген ғой. Ал сіз ары қарай таптық процесс кетесіз ғой. Я типа ол өзі қашан. Иә, біріншісі не, иә, мысалы сен массивтің размері 10 дедің ба, болды ол өзгермейді, иә. Мына жай массивті айтамын да. Размер 10 дедің ба, болды ол өзгермейді. А сен 10 элемент толық қалған кезде сен тағы бір элемент қосқың келсе, мына массивті соза алмайсың, иә. Не істеу керек? Басқа массив құру керек, иә. Тағы бір какой-то R2 деген массив құру керек, new int деп, иә, также. Уже размерін, не знаю, бұрынғы размер 2-ге көбейтесіңдер ма, бір нәрсе қылып. Потом мынаның ішіндегі бүкіл сандарды мынаның ішіндегі мынаған копировать ету керек, сөйтіп сөйтіп. Оның бәрін қолмен істеу керек. Дұрыс қой, иә? Ол бір причина, иә? Арлистпен өйтіп істемейсің. Арлистпен жұмыс істегенде сен ананың размерін ойламайсың, толып кетеді деп. Каким-то образом өзі өсе береді размер. Оны қазір қарастырамыз. Түсінесіңдер ма? Размерді ойламайсыңдар, что хорошо. Переживать етпей қолына бересіңдер арлистті мысалы. Но по сути ол ішінде өзі өсіріп отырады. Орын жетпей ме, өзі сендерге көрсетпей өсіріп отыр. Окей? Екінші неме, мысалы сенде бір сандар бар, иә? Бір сандар тұр, иә, мысалы 2, 3, 6, 1, 4, 7, 2 деп бір сандар тұр. И сен мына жерге бір сан қойғың келеді, мысалы мына жерге, мына жерге. Бір какой-то бір 9 деген санды қойғың келеді. Мына жай массивті қолдансақ қалай болады? Сен бір санды ортасына бір жерге қою үшін сен бүкіл мына сандардың бәрін жылжыту керексің қолмен. Иә? То есть сенде бір мысалы мына жерде бір ячейка болса, бәрін бір ячейка бетіп жылжытып оңға, иә? Тек потом 9-ды қоясың. Дұрыс па? Оны тоже қолмен жасау керек. Жай массив болса қолмен жасау керек, арлистта уже жасалған. Сендер оны даже ойламайсыңдар. Пут па, ат па? Ат дей саласыңдар, пут дей саласыңдар, өзі қоя береді. Сен қалай қояды, нені қозғалтады саған без разницы. Не паришься. Или өшірген кезде мысалы сен алтынды өшіргің келеді, не істеу керек ол үшін? Мына сандардың бәрін бір ячейка солға жылжыту керек, иә? Бос орын қалмау керек қой. Бәрін жылжытасың да соңғы элементті нуллға саласыңдар. Оны тоже қолмен жасау керек, ал арлист қолдансаңдар. Сондай, короче. Көп нәрсе өзі істейді ішінде, саған көрсетпейді. Сен оны ойламайсың, сен тек өзіңнің проблемаңды шешесің, өзің программаңды жасасың болды. Лишний затты ойламайсың. Сол үшін арлист құрылған. Дұрыс қой, иә? Ал енді біз не істеу керекпіз? Ал енді біз не істейміз? Маған ба, сәке? Маған емес па? Займпочик. 25-ті жоқ, мен осындамын. Бүгінге ма, четвертке ма? А, білмедім оны. Жоқ, мен осындамын, осында мен. Займпочик, нет тоже. В общем, этот... Сол үшін арлисті бар бізде, иә? Бірақ біз не? Дайын арлистті үйренбейміз, сендер оны үйреніп алғансыңдар уже. Ішінде қандай методтар бар? Add бар, remove бар, там анау мынау бар. Біз не істейміз? Мен уже код жазып қойғанмын, қарасаңдар. Ойнау емес. Мынандай код жазып қойғанмын, сол кодты қазір түсіну керекпіз. То есть арлист ішінде қалай орна, қалай жасалған. Біз уже кишкасын қарау керекпіз, иә? Ішінде қалай. Иә, бірақ мынау дайын функциялар емес, мынау мен жазған функциялар. Мынау мен арлистті, как будто май арлист деп мына жерге өзімнің классымды құрдым. И ішіндегі логика максимально мына арлистқа ұқсаттым. Соны біз ішінен көру керекпіз. Біз енді неміз ғой, кішігірім логика жағын көру керекпіз ғой, қалай істейді, әт қалай істейді, ремов қалай істейді деп. Просто қолдану деген ол оңай зат, иә? Біз ішін көру керек. А? Солай, в общем. Мынау түсінікті, иә? Арлист деген по сути бір какой-то массивпен жұмыс істейтін класс, ішінде массивы бар.
бірақ сендерге көп удобство жасайды. Қосқанда, өшкенде, размерлік өйткенде, әйткенде, бүйткенде, методтары көп деген сияқты. Енді соны қарастырайық. Давайте каждый затын қарастырып, сол нәрсесін мына жерде мейнмен бір мейн құрастырып қойын, мейнмен тексере отырайық. Жарай ма? Сендерге сразу айтып қойын, не үшін мына методтардың, міне көп методтар тұр ғой. Не үшін сендер мына методтарын түсіну керексіңдер? Мысалы, какой-то методтар бар. Не үшін сендер мына методтарды түсіну керексіңдер? Оны мен защитада сұрамаймын, білесіңдер, защитада бізде лид код қана. Защитада біз лид код, мынаны защитада сұрамаймын. Бірақ мына методтарды қайда сұраймын? Митка-да и файналда, сессияда. Өйткені мен шештім, митка мен файналды қағызбен жасаймын. Код жазбайсыңдар. Тек осындай бір код беріледі, например, мынандай код берем. И мына жерге функцияның атын какой-то там өтірік бит қоямын. И какой-то код берем. Сендер мына берілген параметрлермен ішіндегі логикасын оқып, мынау қай функция екенін түсіну керексіңдер деген секілді соңғы ұқсастық бір сұрақтар бар. Сұрасаң, ну примерно. Соған қарай сендер логикасын түсіну керексіңдер жай бүйтіп. Ә демей. Е, түсінікті. Кеттік, біріншісі ол мынау зат. Мынау қараң болып тұрса нормально ғой. Біз осы жерде қараңғы істейік екен. Фонд үлкейте салайын ба? Мына фонд кішкентай болып тұр. 29 деп қойыңызшы. Былай нормально ма? Олай үлкейтсем қазір код сыймай қалады. В общем, бізде мынандай дженерик деген зат қолданамыз да. Көрдіңіз ба? Е деп тұр ғой. Ол не екенін білесіңдер ма? Ол мынандай зат. Марейлистің ішін. Я емес, соны айтып берейін. Короче, мен классым аты қалай, MyList қой. Мен мына MyList деймін да, мына скобкада ArrayList жасағанда, кстати, істерінде ма ArrayList, жай ArrayList-тің өзін қолданғанда. ArrayList-тің өзін қолданғанда ме? Жоқ, менікі емес мына, который Java-ның ArrayList-ін қолданғанда. Сендер обязательно бүйтіп айту керексіңдер ғой, string па, не екен. Бүйтіп шығу, ол не деген сөз? Ол сен мына ArrayList деген классының ішінде кәдімгі массив бар ғой, сол массивтің ішінде қандай типтер, массив қандай тип болу керек айту керексіңдер, дұрыс па? Өйткені сен ArrayList-ті білесіңдер ғой, string болсын, integer болсын, любой затты сақтай берсең болады. Даже өзің бір класс жасап алсаң болады, person деген. Сол person салып отырсаң да болады мына жерге, білесіңдер ғой, person деп шығады. Любой зат салсаң болады. Сол любой затты салу үшін сен generic қолдану керексің. Generic деген ол мына жерге бүйтіп сендерге үйрету керек болған, білмеймін. Бір любой бір буква жазып қоясың, т деп па, е деп па, өзіңе кез келген бір әріп жазасың да, мынандай скобкалардың ішінде. Демек сен мына е-нің орнына любой тип жібере аласың, string па, person па, integer ма, любой. Дұрыс па? Сонда сенің массивің любой типте болады дейміз. Соны generic деп атайды, оқып көрсеңдер болады. А сол үшін мен ArrayList емес, өзімнің ArrayList-ін қолданғанда, MyArrayList-ті қолданғанда, тоже мына жерге любой тип бере аламын. String бере аламын ба? Бірақ андай тип бере алмаймын, примитивный тип бере алмаймын, андай примитивтік тип. Иә, мынандай integer бере алмаймын, ол именно объектпен құралған integer болу керек, осындай болу керек. Түсінесің ба? Саған сақталғың келсе, осындай класспен жасау керек деген секілді. Или там, мынандай дабл жасай алмаймын, қолдана алмаймын, бірақ мынандай дабл, класс даблды қолдана аламын деген секілді. Түсінесің ба? Енді мен стрингпен құра салайын, например, для примера. List in new, ойбай, list равно new myArrayList. Дұрыс па? Дұрыс қой? Енді былай шақырғанда не болады? Мына жерде конструктор көрсеңдер пустой. Мына скобка бар ғой. Кәдімгі скобка, ол пустой болса, сен значит қандай конструктор шақырып жатсың? Мына жерде. А, конструкторды былай тұра тұр. Давай мыналарды түсініп алайық, мыналар не. Мынау elements деген кәдімгі қазір массив болатын осы elements. Жаңа айтыдың ғой, ArrayList-тің ішінде и так массив қолданылады деген осы массив элемент. Массив. Массив кәдімгі. Мына жерде по сути бүйтіп стринг деп жазсаң, ол тек стринг болушы. Тек стринг болушы. А мен мына жерге стринг емес, мен мына жерге какой-то интегер деп берсем, ол уже ошибка болушы еді, бүйтіп интегер деп берсем. Дұрыс па? Онда мына жерге мына массивқа маған придется интегерлер сақтау, а менде ол массив уже стринг болып тұр. Сол үшін қате болады, дұрыс па? Сол үшін мына жерге стринг деп бір нені типті қоймайды, просто объект дей салады. Объект деген любой типті қабылдай беретін зат. Неге? Өйткені объект деген классты білесіңдер ма Java-да? Самый не класс қой, прадед класс қой, ең бүкіл класстардың атасы қой, короче. Любой класс Java-да объекттен наследуется деп, объекттен наследуется ғой. Наследование білесіңдер ғой, өтіндер ғой. Java-да любой класс объектта наследуется деп. Өйткені ең үстінде объект тұрады, одан басқа класстар бүйтіп келеді де. Сен даже класс person десең, ол автоматом объектта наследуется деп. Сен даже бүйтіп жазасың ғой. Какой-то класс жазасың ғой, например, класс
көрсін дейсің ғой. Бұлай, мысал. Бірақ extends деп жазбайсың ғой, extends object деп жазбайсың ғой. Дұрыс па? Мынаны жазбасаң да, ол и так объекттен жасалады. Ол любой класс объект, папасы, атасы объект. Сосын object деген класс. Оны бүйтіп, мына жерде қалай көру екенін білмеймін, бірақ бүйтіп бүйтсең де, мысалы, toString жазып көрейінші аз. Міне, toString десең, toString деген функция жазсаңдар, білесіңдер ғой метод toString. Override дейді да, почему-то. Хотя override деп қашан айтады, когда сенде бір нең бар. Біреуде наследоваться жатқан кезде айтады. Но override дейді. Супер toString дейді. Супер деген кім деп кіре алмаймыз ба? Суперға кіре алмаймыз ба? А? Сол кіртір. Пойди, кіру керек еді, но кіре алмаймыз ба? Даже подсказка бермейсің ба, не? Короче, мына супер деген сол object деген класты айтып тұр. А, міне, красавчик. Көрдіңіз ба, object деген класс? Типа любой класс object деген класты наследоваться деп. Даже айтпасаң да. Түсінесіңдер ғой? Сол мына жерге object дедің ба, мына жерге любой зат бере берсің. Мына жерге string келе ма, string-тарды сақтаймыз на массивте. Integer келе ма, integer-ларды сақтаймыз. Но кәдімгі массив сақтайды. Сосын бәрі пайда өшіріп сақталады. Просто типа тип object болу керек. Түсінікті ғой? Е? Енді не істейміз? Мына жерге string дей салайық. Біреулер сөйлесіп отыр ма? Ол мына папкаға салған ғой просто vpet деген пакет. Пакет деген көрмедіңдер ма? Пакетке бөледі ғой ана нелерді жасайды ғой мысалы там. Public класс емес там какой то protected деген заттар бар еді ғой. Өтпедіңдер ма? Жоқ, класс пабликпен не болуға болады. А вот пакеждерде не бар еді ғой андай? Өз бір сол наследование кезінде ма нелері бар ана? Protected көрінеді, бүйтеді деген мен ұмытып қалыппын уже, есімде жоқ. Open жатты ғой. А сен и так папкаға салсаң мына жерге пакетқа, сен по-любому жазу керексің ғой. Енді мынандай зат, мынау түсінікті иә, кәдімгі массив. Бірақ әлі біз оны құрған жоқпыз. Оны құру үшін жаңағы new деп жазу керекпіз ба? New деп оны қазір құрамыз. Пока просто айттық, что elements деген массив па. Сөйлеп отырған жігіттер бар сендер болады, мен ренжімеймін. Уже отметить етіп қойдым. Size деген емес, size деген қанша элемент бар, қараңдар, мына жерде size бар и capacity бар. Бірақ capacity өзгермейді final. Статический файнал. Capacity өзгермейді, оңға тең еще size бар. Екеуінің разницасы мынандай болады да, қазір түсініп отыру керексіңдер. Уф, сори. Көз ауып қалады екен. Capacity деген, скажем, мынаның размері қанша қазір? 8 ба? Еще екеуі осы. Capacity мына жерде қазір 10 болып тұр. Capacity 10 деген массивте қанша сан сияды, в общем. Вместимость дейді ғой, қанша сан сияды. Минимальный қазіргі массивке қанша сан сияды общий. Но capacity 10 деген максимум 10 сан сидыра аласың, енді қазіргі беріп тұрған массив. А ішінде бір мәндер тұрады ғой. Сен үш ақ сан жазсаң, онда size 3 болады. Size деген қанша қанша сан бар ішінде, элемент бар. А capacity деген қанша общий сияды. Сосын capacity деген вместимость дейді қазақша. Сиымдылық. Сөйтіп айтқан дұрыс па? Сиымдылық. Иә, қосқың келсе қосасың, бірақ андай мына жерде қазір көрсеткенде түсіндіремін логика былай. Сен сайзың 3 болып capacity 10 болып тұрса, онда созып керек емес деген сөз, дұрыс па? Әлі сияды, әлі 7 сан бар, сиятын иә, дұрыс па? Жоқ, сен 10 деген какой то бір өзгерткің келсе бір өзгерте саласың, но какой то бір начальный не беру керексің ғой, какой то бір стандартный размер беріп қою керексің өзің. Можешь төрттен бастауға, мен оннан бастай салдым. Я дұрыс па? Қағандар нул болып тұрады. Нул болып тұрады, бірақ сен мына жерде сандар жаза бастайсың ғой. Бәрі уже толық қалған кезде мына сайздың 10 болып кетеді ғой. Сайзда 10, капасити 10 болып тағы бір сан қосқанда сен тексересің. Егер сайз бен капасити тең болса, одан тағы өсіресің оны, осы көрсетеп. Түсінесің ба? Өсіресің болғанда өз өсірмейсің енді. Тағы бір ұзынырақ массив құрасың да, мына сандардың бәрін мына жерге копирт етіп, бүйтіп мына сандардың бәрін мына жерге копирт етіп қоясың ғой, мына жерге дігдігдігдік, и сенде бір орын қалады да, мына жерде орын еще біраз. Сол жерге келесі санды сол жерге жазасың. Түсінесің ба? Қазір соны кодқа жете алмай жатырмын да, түсіндіремін, ал қорықпаңдар. Менде не дейді мынаулар қойшы жігіт.
В общем, түсінді, capacity дегенде size дегенде түсіндір ғой. Size деген бізде қазір қанша элемент бар? Қанша сан бар ішінде массивтің? Capacity деген общий қанша сан сияды? Түсінді? Size capacity. Енді қараңдар. Мен жаңа мына ArrayList, MyArrayList құрғанда айттым, мына жерге қандай конструктор шақырдым? Default, иә? Дабыру, пустой, пустой шақырған дефолтный конструктор. Дұр білесің бе оны? Дефолтный конструктор міне тұр, оны ашық, не бар ішінде? Оны істейді. Жаңағы сен elements деген массивің бар ғой? Элементі деген. Жаңа қай біздің массив ше? Соны құрады, иә? Elements равно new object дейді, capacity размерімен құрады. Жаңағы демек 10 мен құрады, иә, менің кезімде. Сосын қай массив құрамызда не істейміз? Size-ды 0-ға теңестіреміз. Түсінді ғой? Сонда қалай болады? Size 0 болады, capacity 10 тұрады. 10 сияды, бірақ әлі элемент жоқ 0 деген сөз. Или былай істеуге болады, мысалы мен 3 десем, ой, бастағы бір конструктор бар да, сан қабылдайтын. 3 десем, тек 3 жазып, мынаны жазған жоқ, мынаны жазған. Біреулер осын көреді да, initial capacity деп жазып қояды. Жоқ, мен 3-ті ғана жаздым, дұрыс па? Сөйтіп, двойточие 3 дейді да, неге ошибка дейді потом. Содан кейін, мынау қай конструктор шақырып жатырмын, сан беріп, мына екінші конструктор шақырып жатырмын. Міне, екінші, көрсін ба? Initial capacity берем, конструктор. Оғалай, просто сенің мына капаситтің орнына сен берген капаситті қояды болды. Үш дедің ба, значит, үшпен құрады капасити. И сайз тоже нөлге тең. Түсінесің ба? Демек, сен мына конструктормен құрсаң, мына конструктор шақырсаң, размер 10 болады, капасити 10 болады. А мына конструктормен шақырсаң, размер сен қанша бересің, сонша отырады. Размер болғанда сиымды болмайды там. Түсінесің ба? Демек, үш берсеңдер, онда массивтерің мынадай қысқа болып қалады, тек үш шақ нәрсе. Бірақ сайз 0 болып тұрады, басында. Сайз 0, капасити 3 болып тұр. Түсінесің ба? И уже 3 сан жазып, 4-ші сан жазамын деген кезде уже созу керек деген сөз. Түсінді ғой? Екі конструктор. Мен пока мына конструктормен қолына берейін, 3 деп берейін, қазір ұштап тест зерттеу үшін. Енді не істейміз? Ат деген нәрсе бар. Бәріне ашық болған жай ма? Ат деген нәрсе бар. Атқа кірмей тұрып, мынаны көрсетейінші. Короче, менде get capacity деген метод бар. Оны ашса міне, просто не істейді? Массив бар ғой, elements деген массив қой, соның length-ын беріп салады болды. Дұрыс қой? Capacity-ні итак қазір массивтің сыйымдылығы ғой, қанша размер, иә? Дұрыс па? И size деген бар, size саған просто size қайтарады. Ол қанша элемент бар? Мынау қанша элемент бар? Мынау қанша орын бар, иә, вообще? Capacity, дұрыс па? Сонымен бір тексеріп көрсек болады, мысалы, 3-тен шақырып не деймін? Cout list.get size, ой, get size, просто size функцияны атауы, size, бізге size сақ. Дұрыс па? И келесі, не дейік, cap дейсі ше? Cap плюс list.get. Стоп, сендер, көріп отыратындайш. Мен 3-пен шақырғанда сонда қалай, 0-мен 3 болу керек, дұрыс па? Бірінші рет именно жинап көп не деді да қазір. Міне, size 0, capacity 3. IC менермен шақырсам 3-пен емес, андай өзінің дефолтымен шақырсам, былай ешқандай сан бермей, иә? Не осылай. Онда 10 болады, дұрыс па? Capacity. Сендер соны түсініп отыру керексіңдер. Capacity деген не и size деген екен. Міне, capacity 10, size 0, дұрыс па? Енді 3-пен шақырсақ, 3 тұра берсін. Енді андай метод бар, бірінші нәрсені көрсетіп алайын. List.add деген метод бар. Add-тың екеуі бар, көрдіңдер ма? Мен жасап қойдым, қазір оған барамыз. Оған жер жазып тұр ғой, барамыз. Біреуі просто ат, біреуі индекспен элемент. Мына жерге бір элемент, просто элемент бересің, мына жерге индекс, потом элемент бересің. Просто элемент берсең, мысалы там, 2 дейік. Соңына лақтырып отырады. Дұрыс па? 2, потом 3 дейік, мысалы ол не. Осыны көру үшін менде тағы бір не бар, функция бар, дайын. ToString деген затты білесіңдер ма? Бүйтіп System.out.println деп бүйтіп лист десең, по сути ол не істейді? Ішінен ToString шақырдың, білесіңдер ма былай? Что сен былай шақырдың, что былай шақырдың одно и то же. Білесіңдер ма? Система принтерді объектіні өзің берсең, ол тустринг шақырды. Тустринг тоже жазылып тұр мына жерде. Окей? Қазір көрсетемін. Сонда екеуі қосында тустринг шақырдым, көрсеттім. Ох. Иә. Размер 3, 2, 3, дұрыс па? Екеуі кірді ғой, иә? Тустринг, кстати, осылай көрсету керек сендерде. Жоқ, мен бірінші оны көрсетіп алдым да. Содан кейін көрсетейік онда. Мынадан кейін көрсетейік та онда. Или мына жерде, иә. Дұрыс па? Қосып алғаннан кейін көрсету керек та онда. Мен просто ерте көрсетіп қойдым. Қайтадан істесек. С
Сайз 2, капай 3, и 2 элемент пошел. Дұрыс па? Түсінді ғой, а? Әдіне істейтін түсінді ма? Мына жерде қараңдар, әд қалай жұмыс істейді. Әд не? Әд бар, и басқа әд бар, екі әд бар, мына жерде тоже әд бар. Мына әд қалай жұмыс істейді, народ? Мына жерге неге е деп тұр? Иә, сен, өйткені сен құрғанда қандай типпен құрдың объектті? Сен мына жерге стрингпен құрдың ба? Демек мына жерге стринг беру керексің дегенсіз ғой мына жерге. Дұрыс па? Мына жерге стринг деген бір мән беру керексің демек. Қалай құрдың сондай мән беру үшін интежер құрсаң, интежер бер деген сөз. Түсініп отырсың ба? Generic темас. И әд деп бір мән бересіңдер, сол мәнді ол қайтеді, элемент деген массивінің сайз басынан нөл болып тұрады ғой. Сендер, кстати, нам білмейді екенсіңдер, сайз плюс плюс пен плюс плюс сайздың разницасын білесіңдер ма? Оны білесіңдер ма? Сайз плюс плюс па? И плюс плюс сайз бар, или наоборот, минус минус там. Екіншісі. Оны бірінші курстың, бірінші, үшінші аптасында түсіндіретін зат қой, былай короче. Андай зат, народ, оны сендер білу керексіңдер. Сендерде, скажем, какой-то бір x бар, тең 2-ге деген, например. И бүйтесің, какой-то y тең дейсің да, x плюс плюс десең, онда былай болады. Плюс плюс соңында тұрса, x-тің соңында тұрса, айнымалының соңында. Бірінші сен мына айнымалының мәнін қолданып аласың, осы жерде қолданып алу керек бірінші. Потом ғана x-ті көйту керек деген сөз. Демек мынау не? Плюс плюс соңында тұрса, сен x-тің мәнін аласың, 2-ні аласың да, 2-ні осы неде выражение дейді ғой. Осы командада 2 деген мәнді қолданып аласың. Қолдану деген қалай? Демек 2-ні ғана жазып аласың y-ға, дұрыс па? А потом x-тің өзі өседі. Бірінші 2-ні жазып аласың y-ға, потом ғана x өседі. Сонда y қанша тең? Y 2-ге тең, x-ің бірақ 3-ке тең болып кетеді, өзі өзі өсіп кетеді x-ің өзі, дұрыс па? Былай. А егер сен бүйтіп жазсаң, мен неге ана жаққа қарай беремін, мына жерге қарай беремін ғой. Басым андай ауырып кетеді мойным ше. Даже бүйтіп артта тұрады ғой, бүйтіп тұратын столдар бар ғой. Бүйтіп отырамын да, бүйтіп салып. Қуам ғой ше. Короче, егер плюс плюсті басына жазсаңдар, потом x жазсаңдар. Демек сен x-ті мына жерде қолдана алмайсың, пока емес оны өсіріп алмайсың плюс плюс. Бірінші өсіріп аласың мәнін, потом ғана x-тің мәнін қолдана аласың. Демек сен бірінші x-ті өсіріп алдың, x-ті 3 қылып алдың, потом 3-ті уже y-ға жазасың. Демек сенде y-да 3 болып кетеді. Сонда x плюс плюс деген бірінші x-тің мәнін қолданып ал осы жерде жазылған командаңда, потом ғана x-ті өсіресің деген сөз. А плюс плюс x деген бірінші x-ті өсіріп ал, потом ғана мәнін қолданасың деген сөз. Минус минус то же самое. X минус минус деген бірінші x-тің мәнін қолдана аласың, потом x-ің өзің азаяды. Минус минус x деген бірінші x-ті азайтып ал, азайтып болғаннан кейін ғана мәнін қолданасың. Еще мынандай бар. Бөлу бөлу x деген бар, өттіңдер ма? Иә. Қаузыңды өтірік айтпашы. Ондай жоқ. Жоқ жоқ, ол басқа. Ондай жоқ, мынандай жоқ. Бөлу мен умножить деген жоқ. А, Оралбек. Ана иттер тұрады ғой бүйтіп. Все, все, не отмажешься. Давай, ары қарай. Қалжындай. Видеоға түсіп қалдың жатыр, жақсы. В общем, мынау түсінікті, иә? Бірінші не істейді сонда, сайз енді басында нөл болып тұрады ғой. Қараңдар мына жерде, сонда логика қалай. Бірінші, плюс плюс жасамай тұрып не істейсің, нөлді қолданып аласың, демек сен массивтің нөлінші индексіне бір мән жазып аласың, демек нөлінші индексіне, дұрыс па? Массивтің нөлінші индексіне мән жазып аласың, а потом сайздың өзі бір болып кетеді. Дұрыс па? Нөлінші индексқа жазып алдың да сайз бір болып кетеді. Тағы да әт жазасаң, сайз бір болып тұр ғой. Бірінші индексқа жазып аласың да сайз бірақ екі болып кетеді. Сосын типа келесі жазуға дайын тұрады да сайз өзі өсіп кетеді. Түсінді ма? Сол үшін осылай жазды. Бірақ енді мынаны қараңдар. Элементті қоспай тұрып массивке сен мына функцияны шақырасың, метод. Мына метод не істейді? Мына метод былай жұмыс істейді. Қазір бірінші былай түсіндіріп беремін, шошып кетпейтіндей. Ensure capacity деген нені тексер деген сөз, сиымдылықты тексер деген функция. Ол былай жұмыс істейді. Сенде capacity жазғанша 6 е мына жерде. Дұрыс па? Size, скажем, 4 болып тұр дейік. 4 болып тұр деген бір 4 саның бар, е, значит. Дұрыс па? Дұрыс па? Иншур капасити былай жұмыс істейді. Мынаны қағаз көрсетемін, пока бармай тұрғым келіп тұр. Былай түсіндіріп алайын. Иншур капасити шақырғанда ол мынаны тексереді. Сайз, если капасити әлі кіші болып тұрса, онда массивті ұзартып керек емес дейді да, осы жерге жаза береді келесі санды. Түсінесің ба? Бірақ какой-то момент сенде
екеу бірдей болғанда ensure capacity тексерел, екеу бірдей болса size мен capacity не істейді? Мына массив неме, кімнің массивы? Былай түсіндірейін деген азыр. Қараңдар. Ебай, қапқа болу. Сөйе. Скажем, size бен сенде capacity 6. Есе не істеп атысын? Add деп атысын, е? Add деп бір какой-то, бір 55 деген санды қосын деп атыр. Бірақ сенде орын жоғы, түсін атысын. Add 55 дегенде ensure capacity шақырасында олына екеуін тексереді, бірдей болса, мына массив бізде элемент, қой. Ол элемент деген массив, қой. Оны істейді, тағы бір массив ашады, бірақ размері ұзынырақ болады. Насколько ұзын? Бұрынғы размер 6 қой, capacity бұрынғы. И плюс еще, бұрынғы 6 размерге плюс не қосады? Біздің capacity жаңа тұрды ғой, final static деп. Қанша болды? 10-ды қосады. Демек, мына массивтің ұзындығы уже 16 болады. Қазіргі размерге 10-ды қосып отырады қазір. Оңға ұзартып отырады. Сонсың ба? Сонда мынаның размері 16 болады, персонажге 6 семей қалады шығар, былай где-то 16 болады. Не істейді? Мыналарды копиртетіп береді, 5, 6, 7, 8, 2, 3 дейді копиртетіп та, и сен 55-ті қосқың келді ғой, 55-ті уже мынаға қосып береді. И не істейді? Мына elements деген біздегі не бар ғой, аты бар ғой, соған айтады, мынаған қарама, сен уже мынаған қара дейді. Теориясын түсіндіңдер ма? Қазір кодқа барамыз деген ғой. Түсіндің ба? Мен 10 деп бере салдым, сендер өзгертсеңдер ғой 4 деп. Ол 4-тен бастайды. Мен бірақ егер мейнан негізетін болса сол қосыла ма, дейді ғой. Анжақта файнал қосыла береді. Но сен можешь перепрограммировать. Сен өзің өзгертсең болып, мен жасаған осылай да. Мен сұрайтыным осы болады. Ол тек оңға қосып отырады. Мынаған, именно мынаған қосып отырады. Қазір көрсетемін, кодта көресіңдер ғой. Короче, иншурға барайық. Иншурға барамыз, не тұр? Қараңдар не істейді? Ойбай, кішкентай ғой, үлкен бір дайын алады. Қазіргі қанша элемент бар, соны кіммен салыстырады? Капасити ғой? Капасити деген жаңағы массивтің размері ғой. Қанша сан жаздың и массивтің размері екеуі тең болса не істейді? Біз бұрында қолмен жасайтынбыз, сендерге күшті екен мынандай функция дайындар бар екен, дайын функциялар. Arrayscopy деген бүйтеді. Arrayscopy сен старый массивіңді алады да, бүйтеді тұр, бүйтіп түсіндірейін. Arrayscopy алады да, жаңа массив құрады, жаңа массивтің размерін қайдан алады, мынаждан алады. Көресіңдер ма? Қазіргі сайз, например, 6, е? Плюс capacity жаңағы менің 10-ым. 16 деген санды алады да, сонымен новый массив құрады да, ол массивқа, бірақ сен старый элементс деген массивің бар ғой, соның ішіндегі сандарды копиртетіп береді. Бәрін мына жасайды, мына функция. Мына функцияны, мына массивті құрып береді, размерін 16 қып береді, старый массивінен сандарды мына жерге копиртетіп береді, дұрыс па? И нені қайтарады саған? Видите, равно элемент деп тұрсың ғой, саған мына массивті қайтарады, ұзын массивті қайтарып береді. Сен оны қайтарғанда элементске жазып аласың қайтадан. Демек, мынаған қарамайды, уже элемент мынаған қарайды. Міне, равно элемент деп тұрсың. Мына жерде старый элементсіңді беріп тұрсың, ал уже мынау қайтарған кезде сен новый массивті сол өзінің элементсіңе жазып алыпсың, тағы да жазып алыпсың. Түсінесің ба? Сонда сенің элементсің уже өзгеріп кетеді, басқа массивке қарап қалады. Сенің элементсің басқа массивке қарап қалады. Түсінесің ба? Ұзынырақ болып қалады жұмыс. Все, ensure capacity сол жұмыс, сол тек ұзарту. Керек болса ұзартамын деген сөз. Сонда мына жерде не істеп жатқаным? Элементке бір сан қоспай жатып, бірінші тексеріп ал деп отырмын. Керек болса ұзартып бер, потом ғана қосам. А керек болмаса ұзартпа. Ол өйткені ол всегда ұзартпайды ғой, тек екеуі бірдей болса ғана ұзартады. Түсінесің ба? Сұрақ бар ма мына жерде? Ensure capacity деген керек болса ұзарт, типа орын болмаса ұзарт деген сөз ғой. Керек болса емес, орын болмаса ұзарт. Мына жерге өздерің логикасын өздерің жасаңдар болады. Мен плюс capacity салдым, сендер можете как хотите. Но мен осылай сұраймын сендерден сұраған. Енді мынандай метод бар, мынау әт деген тек соңына қосады, дұрыс па? Соңына қосудың несі қанша? Сенде қанша не бар белгілі ғой. Сенде сайзың белгілі ғой, обычно, білесіңдер ма? Қайтып мен салайыншы. Сен обычно мына жерде сайз қанша болып тұр қазір? Сайз 4 болып тұр. И элементті бір какой то бір санды соңына қосу деген қанша болады? Ол қанша болады? Соңына қосу. Бір минус бір деген бізде бар ма еді? Вообще жұмыс істемейсің деген сөз ба? Минус бір деген өз жұмыс істейді, өз ойланып, өз решать етеді. Төртінші индекс ғой. Ой, бір какой то санды сен әт дейсің ғой,
әп сал 55 дейсің ғой, сан бір какой-то санды соңына лақтырудың о қанша болды? Обыр болды ғой, неге о енді сен 55-ті қой үшін бейтіп жүгірмейсің ғой, деп бейтіп секірмейсің ғой. Сен білесің ғой, сенде сайыз 4 екен, аласында на 4-ші индекс бар ғой, 1-2-3 сайыз 4 па, демек 4-ші индексқа қой керек келесі. Саған не надо бейтіп жүгіріп қай жерге қоямын, братан, сен қай жерің мынау бос па, ойбай мынау бос па деп жүрмейсің ғой, сен білесің қай жерге қою керек, дұрыс па? Обыр болды, бірақ аяғына емес соңына қойса обыр болды, соңына қойса. Ал соңына емес, скажем, какой-то мына жерге бір жерге қою керек болса 55-ті, мыналардың бәрін жылжыту керек болса, онда о қанша болады? Ол кезде 10 болады, ойын болады. Өйткені сен, например, ең басына қою керек болса, мынаның бәрін бір жылжыту керексің, мынаны бір жылжыту, мынаны. И худший вариант ең басына қойғанда ойын, дұрыс па? Сендер оны түсіну керексіңдер, митка. Я в вашей голове деген бірнәрсе. Соңына массивтің соңына қосу о бір, ортасына бір жеріне қосу соңын емес болса тұр, худший варианты о эн болды. Бәрін каждый элементті жылжыту керек, түсінді ма? Өшіру то же самое, соңғы элементті өшіру деген оп оңай. Мына сегізді аласында сенде индекс тұр ғой, төртінші индекс па, значит төртінші индекс деген төртінші бос тұр, оның алдында последний сан тұр деген сөз ғой. Сен аласында мына жерге нул қыла саласың, нул қыла саласың. Сегізді типа жоя саласың, нолға саласың, ол тоже обыр, иә, соңғыны өшіру деген, соңғы санды өшіру, соңғысын нолға саласың. А егер саған бесті өшіру керек болса ш ортасында немесе басында, оны сен бесті өшіру үшін мынаның бәрін артқа жылжытасың ғой, жылжытып потом мынаны өшіру керексің, ол тоже о эн болады. Демек соңына қосу өшіру обыр, а ортасына басына қосу өшіру о эн болады. Төсенекте оны білу керексіңдер. Мен жәдін жай айтпаймын ғой, любой нәрсені айтып отқан нәрсені сұраймын ғой, видеода дәлелдеймін ғой, вот деп. Ой, расследование басталады уже, видеоның бәрін ақтарамын, до конца барамын. Сол в конце айтам, мог бы сам догадаться, так что не смотрите. В общем, түсінікті, не шуркап пайсты. Енді әп нан не дейік, мына әп деген какой-то конкретный индексқа қосады элемент. Жаңағы мен айтқан ғой, ортаға басына қосуы отыр, анау тек соңына қоса, мынау любой жерге қосады. Қай индексқа айту керексің, қай индексқа қай элементті қойғың келіп жатыр деген, қосқың келіп жатыр. Сонда бүйтіп айтсаң, мынау 0, 1, 2, 3 па, дұрыс па? Бүйтіп айтсаң, әп бірге, иә, бір деген индексқа мен скажем там 50 деген санды қосқым келсе дейсің, не істейсің? Мына жерге қойғың келіп тұр ғой, бір деген индекс мынау ғой, демек осыдан бастап мыналарды жылжыту керексің да, иә, дұрыс па? Мына жерге 55-ті қою керексің, дұрыс қой? Есесіз қалай жұмыс істейді? Ашам, сен индексің массивтің сыртында болса, нөлден кішкентай минус болса ол дұрыс емес қой, сен минус бірге деп айта алмайсың ғой. И сайздан үлкен болмау керек, сен мына жаққа бір жерге салмау керексің, арасында пустота қалмау керек, максимум салатын жерің осы ғана болу керек, или мынау или мынау или мынау, короче максимум мына жерге саласың, одан ары сала алмайсың, түсінесің ба? Сайзын өспеу керек, түсінесің ба? Мына жаққа қоя алмайсың минусқа, и мына жақтарға қоя алмайсың, максимум мынаған қоя аласың, дейсіз, түсінікті ғой? Сайз деген қанша элемент бар, сайз 4 па, 4-тен көп болмау керек, 4 бола алады, бірақ 4-тен көп болмау керек, мына жақ болмау керек, түсінесің ба? Мына жақтар болмау керек, есесіз? Арасында пустота жасамау керек. Не істейді мынау, қара қылайық па? Қазіргі жастар сол ғой, андай слабый ғой, иә, ойбай көзім ай, андай бар еді ғой, мой қазір ана приколдар шығып жатыр ғой, как наши дети будут у психолога сидеть через лет 30 дейді ғой, мне не дали мороженого деп андай мелочь заттарға ренжіп психологқа барып, былай ма? Ойбай, у каждого қасиет мынау ма еді, мынау осылай, иә, бүйтіп жазсаң екен ғой, әлде барып келші, а то потом ренжисің психологқа барып. Вот былай әдемі екен мына, иә,
Короче, мынандай ғой, мысалы сенде сандар бар, дұрыс па? Индекстарың бар, мынау капасити бір 7 8 болсын, кішігірім, осы болсын. Сонда бізде капасити 7 болып тұр, и сайзы қанша болып тұр? 5 болып тұр, дұрыс па? И сен бүйтесің, әт дейсің да, например, бірінші индексқа там 50 деген санды қой дейсің, например. Сен бірге қою керексің, мына жерге қою керексің, оны істейді, жаңа айтқандай, оны айтып қойдым уже, кстати. Мына жерде көрсету керек қой. Сайздан мына жақтарға қоя алмайды, мына жерге қоя алмайды демек, и минусқа қоя алмайды, ол түсінікті, сөйтіп қойсаң не болады? Сұрау жасай ма? Сұрау білесің бе, ол ошибка. Кім сөйлеп отыр ана жақта? Не болды? Ор. Немесе деген сөз, немесе. Либо минус жақта болса, либо слишком оң жақта болса. Екеуінің бірі болса, қойыңдар, шошытпаңдар мені. Немесе білмейсіңдер ма не? Қосу ма дейді, қосу деген мынау ғой мынау. Мектепте үйретпеді ма? Қосу деген мынандай зат дейді, бір. Айтсай сұрағыңды. Минусан болып кетсе, тұрып отыр да сен ашып лақтырасың. Или минусан болса, или мына жаққа алыс, мына жаққа кетіп қалса дейсіз, мына жақтарда. Сен минусан болса, сен ашып лақтырасың, маған жетпейсің маған. Сұрау ашып лақтырғанда сен мына кодқа жетпейсің, ошибка болады. Ошибка деген сен программаны тоқтайды да, мына жаққа жете алмайсың соны. Демек, оны қоса алмайсың. И сен минус бір, минусқа қалай қосасың, мына жаққа қалай қосасың? Ана жігіт прикол ұстап жатыр ма или андай түсіну керек та, прикол ұстап жатыр ма или реально түсінбей жатыр ма? Сен біреу саған айтса минус бірге қой десе, сен қай жерге қоясың? Минус бір деген мына жерде жоқ қой, мына жерде минус бір деген индекс, дұрыс па? Мына жерде жоқ қой. Сен бүйтіп или айдан келіп қойғың келіп тұр ма, мен түсінбей тұрмын. Сол үшін минус бір дегенде сен ой жынысың ба деп ұрсу керексің, оны қоймай ма сен саныңды, ошибка деп айқалау керексің. Ол ой сорри дейді да, нормально жазу керек. Или сен айтасың мысалы там оныншыға қой дейсің. Оныншыға сен қоя алмайсың, даже на массивте оныншы индекс болса да қоя алмайсың, өйткені арасында пробелдерді қамау керек. Иә, сайздан үлкен болмау керек. Сол үшін үлкен болып кетсе сайздан, немесе минус болып кетсе, екеуінің біреуі болса, любой біреуі, екеуі бірге бола алмайды, білесіңдер, иә? Индекс сразу и минуста, и слишком сайздан үлкен бола алмайды. Сол үшін егер мынау болса, екеуінің біреуі ошибка лақтырасың, айтасың мына индекс мына сайздан асып кетіп тұр деген бір ошибка шығарасың. Мынандай ошибка и так бар, Java-да дайын ошибкалар бар ғой. Арлист, кстати, тура осы ошибканы лақтырады, сен сыртқа шығып кетсең. Арлист бар ғой, кәдімгі арлист. Тоже индекс out of bounds exception лақтырады. Индекс сыртқа шығып кетті границалардан ошибкасы деген перевод болса. Границадан сыртқа шығып кеткен ошибканың объекті ғой. Түсінесің ба? Тоже бірақ не істейсің? Ошибка болмаса, онда if-қа кірмейсің ғой. Иншур капасити дейсің, надо будет созу керек болса созыңдар дейсің, дұрыс па? Сайз бен капасити бірдей болса бір созып аласың капаситиға. И мына функцияны түсіну керек, народ, мына функция не істейді? И болды онда, білесіңдер ғой, деп па? Қазір былай жұмыс істейді. Қай массивтан, қай индекстан бастап, мына екеуі бірге жүреді, мына екеуі бірге жүреді. Сонда былай логикасы бір түсіндіріп көрейін мына жерде. Қай массивтің қай индексінен бастап, қанша элементі, мына жерде элементтердің саны, қанша элементті қай массивке қою керек және қай индекстан бастап қою керек. Бес заты бар да. Қай массивтан и қай индекстан бастап қанша элементті копировать ету керек қай массивке и қай индекстан бастап. Сонда былай болады, народ, қараңдар. Сен 150 десең, 150 десең, дұрыс па? Сайз менде 5 болып тұр ғой, қараңдар, санайық. Индекс қанша? 1, е? Демек, 1-ден бастап қанша элемент санайық? Сайз минус индекс қанша элемент? Сайз минус индекс дейді. Сайз минус индекс 4 элементті. Демек, осыдан бастап 4 элементті куда копируй дейді? Қайда копируй? Тура сол массивке, бірақ уже басқа индекстан бастап копируй. Индекс плюс 1 деген 2-ден бастап, дұрыс па? Сонда смысл бай. 1-ден бастап 4 элементті скопируй, тура осы массивқа, бірақ 2-ші индекстан бастап скопируй. Сонда ол не істейді? Төртеуін алады да, жаңа осы істеу керек, деп мына жаққа копировать береді. Түсінесіңдер ма? И мына жерде пустой орын болып қалады мына жерде. Түсінесіңдер ма? Түсіндіңдер ма?
И сенде бір пустой орын болып қалады мына жерде ше. И соған нені ақтарасың, елуді мына жерге ақтарасың. Дұрыс па? Түсінікті? Сонда міне, мынау и так соның бәрін істеп береді, копирует етіп береді, бірақ сенде пустой орын қалып қалды ғой. Пустой орын қалып қалды ғой, ана елуді қоятын бір белый. Соған не істейсің? Кім сөйлесіп отыр, мені сұрандыршы, мен әп спорт етіп отыр ғой. Ор жана, ор немесе деп. Қазір. Мына пустой орын қалдырды, пустой орынға сен алған элементті қосайын деп жатқан элементіңді сол жерге сол индексі қойып бересің болды. И сайз өсіресің. Дұрыс па? Түсінікті ма? Аре копи сөйтіп береді. Артқа алып келейін. Түсінікті? Мына жерден бастап төрт нәрсені мына жерден бастап копиртетіп бересің, сонда по сути сдвиг болады ғой, сдвиг. Ес-ес? Ремув не істейді? Ремув, сен индексті бересің, сол индекстағы санды өшіріп беру керек. Жаңағы опять сол элемент, мына функцияны қолданып жаңағы функцияға түсіндіремін. Тоже индексің дұрыс болмаса ошибка лақтырамыз. Сен өйткені айта алмайсың ғой ремув там. Ремув деп мына там какой то там жетінші элемент деп айта алмайсың, сен и так бес ақ элемент ше. Мына жақтағы затты өшіре алмайсың ғой деген секілді ғой, дұрыс па? Или минус жеті деп айта алмайсың, иә? Сон ошибка лақтырамыз. А просто ремув мысалы екі десе, иә, например, ананы өшіріп тастайық. Ремув екі десе, мынаны өшіру керек алтыны. Бірақ алтыны өшіру үшін сен не істеу керексің? Мына саған екі деген индексті беріп тұр ғой, сен одан емес, одан келесі индекстан бастап какой то количество санды алып артқа жылжыту керексің, иә? Сонда бір мен төрт по сути былай тұрып қалу керек, бір мен төрт, дұрыс па? Мынаны артқа лақтыру керексің да, и соңғы элементті нол қыла салу керексің. Сонда жерде бір нол қыла салған дұрыс, өйткені ішінде мән болмау керек па хорошо соңғы элементті. Не деп қалай болсын, мен дұрыс түсінбедім. Жаңағы сіз айтқан элементті өсіретін кезде сол нол деп потом ана екі деп жазып тастасаң нол десең ба, нол десең сен төрт өшіп қалады ғой. А алтыны өшіріп содан кейін жылжытса да болады. Сен жылжытсаң бір мен төрт жылжытсаң мына жер бір болады да мына жер төрт болады ғой, мына жерде саны тұрады ғой, сонда ол копирует етіп жылжытады ғой. Мынаны нол қылу керек қой. Сонда зачем мынаны нол қылып жасадың сен? Мынаны нол қылып жасап керек емес, өйткені бір и так қазір үстіне тұра салады, лишний движение істейсің де, дұрыс па? Андайлар болады дейді, мынаны өшіріп бір жазады, мынаны өшіріп төрт жазады. Лишний жұмыс керек емес, төрт жазасың ба өшіп қалады өзі. Ес? Единственное, мынаны нол болу керек. Типа сайзы азаяды ғой бір элементке. Мынау қалай істейді, мынау түсінікті, иә? Бірақ мына ремув деген е қайтарады, көрсің ба? Неге е қайтарады? Сен мына алтын өшіргің келіп жатсың ғой, алтынды қайтару керексің да потом өшіру керексің. Типа на всякий случай вдруг ол өшірген элементін көрсеткісі келеді, мен мына элементті өшірдім деп. Сол үшін өшірген элементін қайтарасың да потом өшіресің массивте. Массивте өшіріп тастайсың, бірақ оған қайтарасың шақырған функцияға. Түсінесіңдер ма? Түсінесіңдер ма? Сол үшін мынандай зат қараңдар. Ені қайтару керек, демек стринг па, біздің кезімізде стринг қайтару керек, иә? Анау екеуі әлі спорт етіп отыр, екі жаққа отырыңдаршы. Екеуі андай бар ғой. Бір бірінен жара алған қойдым сол спорт ету үшін. Қараңдар, массивтен сол по индексу элементті алып алдым да ана сақтап қойдым. Не үшін сақтап қойдым? Просто қайтару үшін потом. Қазір өшіріп тастаймын ғой мен оны. Өшірмей тұрып сақтап аламын да, түсінесің ба? Өшірмей тұрып бір айнымалыға алып аламын да, соны қайтару үшін ғана. А так тек логика жоқ. Логика мына жерде кетіп жатыр. Мына мув деген сен санайсың қанша элементті саған жылжыту керек. Мысалы біз ремув екі десем, санап көрейік қанша элемент жылжыту керек. Сайз минус екі, сайз бізде бес қой. 5 минус 2 минус 1. 5 минус 3 2. Демек сен мына 2 элементті жылжыту керексің. Түсінесің ба? Түсінесің ба? Сон қалай жылжытады? Если жылжытатын элемент бар болса, 0 болмаса, менде 2 ғой, намуд 2. Мен не деймін? Жаңағы функция. Осы массивтен индекс плюс 1-ден бастап ал деп тұрмын, иә? Индекс плюс 1-ден бастап ал деп отырмын. Индекс менде 2 ғой. Индекс плюс 1-ден мына жерден бастап қанша элемент алу керек? 2 элементті алды, қай жерге қою керек? Индекстан бастап қою керек. Тура сол массивке индекстан бастап қою керек. Мына жерден бастап екі элементті алда қайда копирует етеді? Мына индекстан бастап копирует етеді. Демек ол мына екеуі мына жаққа жылжытып береді. Түсінесің ба? Түсінді ғой? Жаңа тура соны бірақ алдыға жылжыттық, енді қазір артқа жылжытып жатырмыз. Дұрыс па? И не істеу керек, еще жылжытып болғаннан кейін мынаны нол қылу керек қой. Нол қылу үшін міне. Енді мына жерде қараңдар, минус минус сайз равно нол дейді. Демек мен не істеймін? Сайзды бірінші не қылып аламын? Минус минус қылып аламын. Бірінші азайту керек, потом қолдану керек, помните? Азайтқанда қанша болады? Менде қалған жауаптар бес болып тұр ғой. Бірінші азайтып алам, қанша болады? Төрт болады. И не деймін?
массивтегі төртінші индексті не қыл? Нұл қыл. Төртінші индекс кім? На ғой. Соны нұл қыл. Сонасын ма? Сонасын ма? То есть 1 мен 4-ті бұл алып келдім бірінші. Кооператив алдым. И төртінші индекстағы санды нұл қылдым дейміз. И не істеймін? Сайз минус... А, сайз етті азайтты ғой. Сайз... И мынаны қайтырып. Өшкен элемент, өшірген элемент қайтырып. Сонасын ма? Точно? Е? Екеуі чем-то ұқсайды, дұрыс анау алдыға жазылады, анау артқа жазылады. Тура сол функцияны қолданып тұр деген ғой. Короче, мынау remove. И мынандай метод болады. А, мынау бәрін тексеру керек, мен айтып отырмын. Арасында тексере салу керек. Қай тексереміз. Мына жерде бізде қандай элементтер тұр? 2, 3 тұр, иә? И бүйтейік. List точка жаңа атты тексермедік, екінші ат бар ғой бізде. Мен ең басынан лақтырғым келсе, ең 0 деймін да, например, 1 деймін, е? Дұрыс па? Менде 2, 3 тұрады ғой. И басына 1-ды қосқым келеді, сол үшін 0-ші индексқа 1-ды қос деймін да, қайтадан көрсетемін, е? Дұрыс па? Допускаем. Міне, 2, 3 болады, бірақ 1-ды басына қосып тастадым, дұрыс қой, істеп тұр ғой, значит, ол істеп тұр. Потом remove-ты былай істеймін, мысалы. Remove деп, мысалы, 1-ші индексқа өшірсем. Он не өшеді? 2 өшеді, е? Содан кейін қайтадан система принтін істейміз. Дұрыс па? 1, 2, 3 болды да, 2 өшіп қалды, мен 1-ші индекс тағын өшіп тастадым. И 1, 3 қалды. Сұрасың ба? И ensure capacity-ді былай сендерге көрсетемін. Ensure capacity деген болды ғой. Мен ана жерге 3 элемент қостым ғой, иә? Мынаны қосқаннан кейін 3 элемент болып қалды ғой, иә? Дұрыс па? Потом қараңдар. 3 элемент болғаннан кейін бүйтейін. Мынаны, кстати, не қылсаңызшы. 3 элемент қосқаннан кейін давайте нелерін көрейік. Мынаны алсақшы, иә? Сайз бен капасити көрейік 3 элемент қосқаннан кейін. Қанша болады өлсеңдер? 3 пен 3 болып тұрады, иә? Міне, 3 пен 3 болып тұр ғой. Дұрыс па? Енді тағы бір элемент қоссам. Тағы бір элемент қосып болғаннан кейін тағы шақырсам. Сайз 4 болады, капасити уже 13 болып кету керек. 3 плюс капасити ғой, бұрынғысы размер плюс капасити. Көрдің ба? 3 пен 3 болып тұрды, мен 1 элемент қосқаннан кейін 4 пен 13 болып кетті. Енді мынау 13 болып тұрады, пока сен 13 элемент толтырып аласың, 13 болып тұрады. 14-ші қосқанда уже 23 болып кетті. Тағы 10 қосады үстіне. Сонсыз ма? Біреулер мына жерге 10 қосып отырмайды, 2-ге көбейтіп отырады. Ол немножко дұрыс емес, неге? Біреулер бүйтіп жазады да, слишком үлкен болып кетеді да. Басында нормально ғой. Жоқ, слишком көп памяти аласың деген сөз. Мына жерде былай ғой. Капасити демейді, мына жерге бүйтеді біреулер. Умножить на 2 дей салады да. Түсінесің ба? Бұрынғы размерін 2-ге көбейтіп отырады. Оның жаманы 10 болса нормально, 10 болса 20-ға ғана үлкейеді, 20 болса 40-қа үлкейеді. Ол нормально да пока. Бірақ сенде 1000 элемент болып тұрады да, сен 1001-ші элементті қоссаң 2000 болып кетеді. А вдруг саған 1000 пустой не керек емес, слишком көп орын алып тұрсың. Или 10000 элемент болады, 10001-шіні қоссаң сенде 20000 болып кетеді. Зачем дейсің да, маған онша орын. Сол үшін бір какой-то фиксетқа өсіріп отырған более экономичный ғой. Плюс 1 болса, слишком қайта-қайта істей берген тоже затратно. Мына функция қайта-қайта шақыра беру деген ол қайта-қайта не процессор жұмыс істете бересің. Процессор жұмыс істете бересің да каждый лишний раз. Хотя бір 10 қосып қойсаң, иә? 10 рет қоссаң еще күтіп тұрады да лишний раз жұмыс істей. Или 20 дейсің, 30 дейсің ба, ладно, но каждыйына слишком процессорға ауыр болып кетеді. 10000 элемент қоссаң 10000 рет пересоздавать етеді массивті. 10000 рет қайта-қайта массивті өшіріп, новый массив құрып, копировать етіп, өшіріп, қосып, копировать. Процессорға айтылды, братан, кішігім ойланшы дейді ғой. Е, чуть ми қосшы дейді ғой, не үшін оқыдың нарқылды сөйтеді. Ондан қосып отырса, мысалы, 10 элемент создады дейді, мұны айтып қайта алып отырды. Е, 40, 50 қосы, 100 қосы ал, мен просто бастап 10 деп көрсеткенім, чтоб сендерге нет үшін. Ол ад задачи зависит. А? Мынау я новичок. Мынау сендерге как раз, да? 10 деген. Сендерге по идее бір екі деп қояйын дедім де қатты ма деп оны деп қойдым қазынай ремув не былай жұмыс істейді айттым уже а уже айттым енді ремув объект деген сендер жасау керексіңдер мына жерде ол мынау индекспен өшіреді ғой
Мынау сендер жасау керексіңдер, и сендер жасайсыңдар неге? Өйткені миткада сұраймын да осындайлар. Сендер жасау керексіңдер тоже қосылады. Remove object именно мәнмен өшіреді, мәнмен. Remove индекспен өшірсе, мынау мәнмен өшіреді. Сонда бай болады. Короче, мынаны түсіндік е? Опасилар де. Ана, үш бите салайыншы. Сенде қазір не болып тұр? 1, 2, 3 болып тұр ма? Е? Потом дейсің, list.remove индекспен емес, remove object дейсің да, мәнмен өшіресің. Например, to-ды мәнмен өшіресің, түсінесің ба? Түсінесің ба? Мәнін бересің. Сол мәнмен өшіріп береді. Осыдан кейін list қайтадан output жасасақ. Мен істеп тұр ғой, просто сендерге бермеймін да ол кодты, сендер өздерің істеп өсің. Міне 1, 2, 3 болады да, мен мәнмен to-ды өшіріп тастағанда 1, 2, 3. Тапса өшіреді, таппаса өшірмейді. Ашқанда ашық лақтырып керек емес. Сол үшін мына жерде көріп тұрсыңдар ма, булен. Қайсысың? Мына булен. Тапса өшіреді, таппаса өшіреді, тұру қайтарады тапса. Таппаса ашқанда ошибка айырғаламайды. Просто таппадым дейді да, false қайтарып салады, и өшірмейді ештеңке. Таппаса бірдеңе шықпайды. Таппаса ештеңке шықпайды, но хотите айтасыңдар болады, сау бол. Хотите системал принт жаза салыңдар, типа ештеңке таппадым деп. Но главное false қайтару. Сонымен и так істейді ғой, не так сол. Мен сөйтіп ойлаймын. Былай ма? Get деген түсінікті иә, просто сен индекс бересің, сол индекстағы тұрған элементті қайтарып береді. Иә, там get. Там, ой, окей. Get бір десең, саған үшті қайтарады. Короче, индекспен бір мәнді алу, қайтару. Дұрыс па? Ашық тұр ғой. Просто индексің дұрыс болса, дұрыс болмаса қайтадан ошибка. А дұрыс болса сол индекста тұрған массивтегі сол индекста тұрған элементті қайтарып просто е қылып қайтарады. Өйткені сен е қайтару керексің ғой. Ол е қылып қайтарады, а то кішкене мынандай не. Преобразовать ету керек, кастинг деген бар ғой. Ол мынаның ішінде неше түрі тұр мүмкін мынаның ішінде. Сәлем сет. А, мынандай нәрсе бар, народ. Мынандай нәрсе бар, қазір сонымен байланысты да, мынандай нәрсе жазатын жаза салу керек, неге? Мынаны жазбасам қарындар не болады? Мынау бүйтіп подчеркивать етеді да, уже как ошибка емес, как не вот. Ошибка емес, но как предупреждение секілді ғой. Не деген сөз? Иә. Ол не деген сөз? А? А, я кут. Түсінбей қалдым. Қызық следім. Мына массивтің ішінде неше түрі жатуы мүмкін ғой. String па, person па, там student па, иә. И сен содан алып, смело без вот этого қайтарсаң, без вот этого қайтарсаң. Ол дұрыс емес, неге? Сен өйткені конкретно мен стрингпен жұмыс істеп жатырмын ба, стринг қайтар деп түсін. А мынаның ішінде неше түрі жатуы мүмкін, как бы по сути неше түрі жатуы мүмкін. Сол үшін сен мына ішіндегі затты аласың да, обязательно мынаған преобразовать етесің, қалайсың, келтіресің ба айналдырасың. О, вот мынаның ішінен аласың да, бір мәнді аласың да, мынаған айналдырып қана қайтару керексің. Бірақ мына жерде де ошибка болуы мүмкін. Қандай? Мынау сенде стринг қой қазір, иә, сен стрингтермен жұмыс істеп түсің, иә. Мынау сенде стринг. А мынаның ішінде вдруг какой-то person жатыр, сен person-ды string қыла алмайсың ғой, например. Или бір сан, бір какой-то зат жатыр, который сен string қыла алмайсың, айналдыра алмайсың. Например, болуы мүмкін ғой, в теории. Сенде болмайды, бірақ в теории болуы мүмкін ғой. Сол үшін Java маған нетеді, ұрсат бүйтіп, асын сызып береді. А мынаны неге жазамыз біз? Мынанды жазсаң, компилятор маған тексермейді, саған сенеді просто. Сен компилятор айтып жатсың, браттан қорықпа, мен түсініп тұрмын мына жер опасный, бірақ мен оны дұрыстап андай опасность жасамаймын, бәрі дұрыс болады деп өзің гарантия беріп тұрасың. Сол мынау не деген сөз, компиляторға мына лишний нені тексерме деген сөз. Жоқ, мынау аннотация деген зат, ол өзінің бір темалары, оны потом өтесің де. Интерфейс жазбай қойсаң бүйтіп сызып тұрады, біреулер жібермей қолуы мүмкін. Мысалы қазір жіберетін шығар, бірақ біреулер жібермеуі мүмкін, там компиляция жібермей қолуы мүмкін, в зависимости от версии деген заттар бар. Просто жазып салыңдар. Жазсаңдар ғой, сендер жазбайсыңдар ғой. Сендерге мынаны жаз деп айтпаймын мен берсем тек мынаны жазасыңдар сендер максимум. Просто біліңдер дегенім ғой өздеріңе. Окей, мынау түсінікті ғой, иә. Сет не істейді? Гетті білсеңдер сет түсінікті шығар, иә. Мына индекстегі элемент мынау болсын дейсің, тупо. Ол сет деген қосу емес, өзгерту по сути. Сонда мынандай тема, сен осылай тұрады ғой қазір, иә. Мынаны алып тастайықшы мына біреуді. А бірақ алып тастасаң былай болып қалады да, нефт тема. Иә, иә, можно. Кетіргіш. Өшіргіш пе ұнау ма? Просто тіпті салып жазып бердім.
Короче, кош, бля, держись. Нормально. Ситуация нормальная. Короче, сет. Вот. Сет десем. Бірінші индексті беру керек, мысалы, бір деген индексқа 20 деген санды сал деген, ол не деген сөз? Мына бір деген индекстағы мәнді тупа ауыстыра сал деген сөз ғой. Сосын сет деген қосу емес, не путайте, ол әт қосу. Сет деген как будто өзгерту болады. Сосын ба? Сон индексін дұрыс бермесең тоже ошибка лақтырамыз, е? А индексі дұрыс болса не? Но, кстати, мынандай зат мынау. Жаңағы ремовқа ұқсайды, чем ұқсайды? Мынау мына мәнді бар ғой сен, мынаны өзгертейін деп жатсың ғой үшті. Ол бір үшті бір жерге бір х-қа айнымалыға алып алады да, үшті алып алады заранее. Потом мынаны өзгертеді да, өзгертеді да, бірақ үшті қайтарады саған. Типа қай мәнді өзгерттім деген секілді ғой. Жаңағы ремувта сөйтті ғой. Өшірейін деп жатқан мәнді алды да, қайтару үшін сақтап алды да, қайтару үшін. Бірақ массивті өшіріп тастады. Мына жерде сол тема. Сол үшін ол массивтен жаңағы сен жазған индекстағы мәнді алып алады да, мына жерге алып алады, оны қайтару үшін алады только. Бірақ соның орнына басқа мән жазып береді, мынаны мән жазып береді. Сосын ба? Сосын ба? Өзгерту по сути өзгерту. А? Реплейс. Сет емес, реплейс деуге болады, но походу сендерде арелистте сет деп тұр, сол үшін сет деген шығар. Ана кәдімгі арелистте сет шығар тоже деген ғой. Сайз түсінікті қанша элемент бар қайтарады, гет капасити түсінікті қанша массивтің размерін қайтарады, из эмпти размер 0 болса тұру қайтарады, пустой ма деген секілді түсінікті. Индекс оф. Индекс ол былай жұмыс істейді, сен мән бересің какой-то. Сен какой-то мән бересің, ол саған наоборот оның индексін қайтарып береді. Яғни сен индекспен индексті беріп мәнді алуға болады, немесе мәнді беріп индексін табуға болады. Как бы екеуі разный ғой. Біз мына жерде неме мән береміз, оның индексін тауып береді деген сөз ғой міне. Көрсің бе, сен мән бересің, объект бересің, е? Ол просто формен жүгіріп, сенің объектіңмен бірдей тең бір элемент тауып алса, сол элементтің индексін қайтарады. Таппаса минус бір қайтар. Сіз жаңағы қайсыны? Иә, ол біреу. Ремув объект па? Иә. Типа, ана кодтың жалғасын, типа, кішкене жалғастыра саламын десе. Осындай түсініп адам бар ғой. Біз жаңағы объект берген кезде біз тоже индекс табуымыз керек қой. Иә. Иә. Сіз просто типа ана көрсетіп қойсыз ғой деген. Все жаса. Түсінбеген сөйтіп айта саламын. Жаса. Мен нені мені көрсетпедім. Кстати, сет пен кетті көрсетпедім. Мына жерде көрсетсең не? Менде не болып тұр қазір? 1 2 3 болып тұр мына жерде. Ананы өшіріп тастағанда алып тастайыншы. 1 2 3 болып тұр ма? Get түсініктіңдер, get бүйтеді, е? Мысалы, list.get 0 десең, 1-ды қайтарып беру керек, е? Дұрыс па? Бүйтейікші. Сендер еще защита дейсіңдер, қайда защита деп тұрмын. Мен 10-шы дей ма біреу? Былай ғой, е? И нені көрсетемін дедім? Сетті көрсетейін, е? Сетке, например, сол 0-шіге, бірінші 0-шіге, давайте какой-нибудь 0 деп қояйық. Одан кейін қайтадан көрсетейік, е? Сосын ба? Бірінші гетті көрсетеміз, потом оны 0-ға ауыстырамыз и қайтадан көрсетеміз. One, two, three болып тұрғанда get zero саған one береді, е? Мына нөлмен алып шықтың, дұрыс па? Мынау наоборот, е, кстати, индексті бересің, ол саған мәнін айтып береді. Ал жаңағы индекс оф деген көрсетейін деп жатқан, ол наоборот, сен мәнді бересің, one-ды берсең, ол саған оның индексін тауып береді, нөлді тауып береді. Наоборот, шы? One-ды қайтарды, мынау қайтарды, е? А, мынау set zero, zero дедің ғой, ол помните, айтып едің ғой? Мынаны қазір нөлге, zero-ға ауыстырайын деп тұр ғой? Бірақ ауыстырмай тұрып, сақтап саған қайтарады да, потом ауыстырып береді, помните? Күшті. На всякий случай қайтарады да. Вдруг саған керек болып қалады там, өшкен или там. Өзгерген зат. Қандай мәнді өшкенін или қандай мәнді өзгерткеніңді может саған білу керек каким-то боком. На всякий случай қайтарады. Түсінді? Ух, не қалды өзі? Бізде 45-ке дейін ба? Е, давай, асығайық кішкене. Асыққанда 1-2 не қалды? Алардың бәрін айттым. Индекс оф, я, понятно, е? Индексін қайтарып, болмаса минус бір қайтарып. Минус бірді алсаңдар, значит, таппадың, ол жоқ ол жерде, е? Ол объект жоқ, ол мән жоқ дейміз. Last индекс офты өздерің нетесіңдер, е? Жасайсыңдар. Last индекс оф, мына тема ғой. Сенде 2-1 сан тұрса, е? Сен индекс оф десең, 6 берсең, мынаны береді, өйткені біріншісін береді, индекс оф десең.
Last index of деген соңғыны тауып беру керек индексін. Соңғы алтының индексін бер деген сөз. А просто индекс of мынаны беру керек, екіні беру керек. Сонсын? Сөйте сал, сөйте сал. Иә, тура сөйте сал деп. Clear түсінікті ма? Clear оңай, иә, бүкіл массив тазалап береді. Міне, array is fill деген, сіздер бәрі дайын, біз бәрі жазып, бүйтіп жазамағанбыз. Бәрі қолмес деген, жаңа array string copy деген бәрі. Fill деген мына массивті танысып қой, мынау fill деп. Fill деген fill деген ат бар ғой, кісі. Fill деген мына массивті алады да, 0 индекстан бастап бүкіл size деген бүкіл элементтерді, size элемент бар ғой, значит, бүкіл элементтерді 0 қып береді, немесе. Size 0 қып береді. Иә, массивті очистка қып береді. Потом саблист деген істейді. Тоже чек жасадым, өйткені мынауша, жаңағы не беспокойся деген. Өйткені мына заттар бар да, мына зат бар. Сен мына элементтің ішінен нетіп қайтадан саблист. Саблист деген логикасына да қара, бірінші былай түсіндіріп алайын. Мысалы, сендерде осындай не бар, иә? Битсем бойынша ғой. Егер кто предложил это, осылай? Битик. О, мәсә. Көздерің жұмадарың бір. Осы нормальный, төрт қолқып. Чек. Мәжақ қарандар, мәжақ қарандар. Плюс. Дұрыс қой, иә? Көйтейін. Саблис былай жұмыс істейді. Сенде какой-то элемент бар ғой уже, иә? Скажем, уже элементінде біраз. А, подожди, подожди, иә. Элементсің бір қайда қарайды? Массивке қарайды, иә? И бір сандар бар дейік. Иә, дұрыс па? Индекстер, иә? Қалай күшті саламын, иә, өзіме оны. Андай видеолар бар ғой, кәдімгі ютуб сондай болып тұр, иә, әдемі. Индустрияша. Саблист не істейді? Мен бүйтіп шақырсам, саблист шақырамын, ол маған видите, басқа майорлист қайтару керек. Мен саблист шақырғанда ол маған басқа майорлистің басқа объектін қайтару керек. Қа түсінесің бе? Екі индекс бересің, from индекс to индекс. Сол мен бүйтіп айтсам, менде лист деген объект бар ғой, так? Мынау ша, мынау. Дұрыс па? Менің мына листім ша, мейндағы мынау. Мына лист бар ғой, объект, майор лист бар ғой. Мынау ша. Содан шақырамын саблист. Саблист деймін да, қай индекстан бастап, мысалы, бірінші индекстан бастап, қай индексқа дейін, төрт индексқа дейін деп айтайын. Оны істейді. Бірінші индекстан бастап, бірақ төртке дейін, е, мынаған дейін. Мынанша санды алады да, размерін санайды да, қанша размер? Үш сан, е? Тура сондай үш санға басқа массив құрып береді. Мына сандарды копирует етіп береді, сол үш санды копирует береді да, и осы массивті саған қайтарады. Саблист деген массивтің бір какой-то бөлігін, бөлігі дейміз. Саблист деген бөлігі. Сосын ба? И сен оны қайда қабылдайсың? Басқа нәрсеге қабылдайсың. Там бір нәрсе, мына жерде лист 2 десең болады. Сосын ба? Басқа лист қабылдайсың. Сонда лист 2 саған маған қарай. А листтің бұрынғы мынау. Сосын? Иә. Бай көрсеңдер болады. Әлі подождите, әлі уақыт бар ғой, қайда шығасың? Жина қой, иә. Мен әжіге не деймін, мысалы, my array list тоже стринг болу керек, анау стринг қойды көне. Ана ананың бөлігін алу керек қой, ол да стринг, мынау да стринг болу. Лист 2 деймін да, тең не деймін? Листтан саблист 0-ден бастап 2-ге дейін деймін. И осын көрсетейін. Бүйтіп көрсетейін. Саблист. Дұрыс па? Лист 2-ні. 0-ден бастап 2-ге дейін деймін да көрсетемін. Міне, 0 to 3 ғой анау. А саблисті 0 to ғой анау. Сөзі ма? Логикасы қалай істейді? Логикасы былай. Қай индекстан бастап, қай индексқа дейін ғой. Мыналардың біреуі дұрыс болмай қалса, мынау бәрі ор, народ, ор. Мыналардың біреуі дұрыс болмай қалса, біреуі минус болып қалып, біреуі мынадан сайызын асып кетіп, анауында болып жатса, қайтадан ашып лақтырасың. Болмаса, май арлист екінші, айттың ғой, екіншісін құру керексің, мынау отдельно. Мынау сенікі, мынау басқа май арлист болып. Соны құрасың, көресің ба? Бірақ размер қанша болады? To index минус from index. Мысалы, менде 4 минус 1 деген сөз. 4 минус 1 қанша? Размер 3 болу керек демек. Сосын? Размер 3 болады.
И в форме джигуресында старый массивынан элементтерді, я, осы индекстан на индекс қадейін, дұрыс па? На индекстан на индекс қадейін, старый массивтен бәрін новый массивке қосасын. Оны әт қайсын шақырбатын, әт қайсын. Но менің үстіндегі әдім бұл мүмкен. Соны шақырамда қосам, соңына бәрін қосып берем. Е, сонасын ма? На үш санды бетіп, кооператив берем, үшеуін. Потом қайтарам саблисті мұнан бұл. Жаңағы объект құрдым ғой, екінші массивті соны қайтарам. Соны қайтарам деп айтып тұрмын деп. Сосын какой-то бөлігін жасап қайтарып береді, новый массив болып береді. Мынау саблист, clear-ді түсіндірдім, contains сөздерін жасау керексің, contains деген бір мән бересің, например, to деген мән бересің, to деген. Ол сондай мән бар болса true қайтарады, жоқ болса false қайтарады. Жаңағы секілді индексті қайтарады, а мынау индекс емес, true false қайтарады. Өзің жасайсың ана. ToString де өз өзің жасайсың. ToString білесің ғой. Мынау ToString-пен жұмыс істеп тұр қазір міне. Мынау шы, мынау ToString жасап тұр, видите? ToString сіздер тура менің секілді болу керек былай. Андай сопка ашады. Квадратын, иә? Мәндерді через запятой жазып көрдің бе? Запятой. Соңынан кейін запятой болу керек. Соңғы мәннен кейін запятой болу керек. Просто скобка жабу керек. Осыны ToString жасап беру керек. Потом еще ToString мынандай болады. Типа, жалпы оны жазбасаң, қандай да бір дүрдәрлес қалады. Мынадан мынау енді объект қой, менің майер лист деген объект қой, соған ToString жазып қойғанмын ғой мен. Жазып қойғанда бұл дайын тұр да, просто сендерге бүйтіп көрсетпеймін да. Ол сөйтіп шығарып тұр деймін. Сонда сен просто система принт лист дегенде білесің ба, ToString шақырылады. На жерде ToString шақырып тұр, білесіңдер ғой. На жерде ToString шақырып тұр. А, сен соны айтып отырсың ба? Сенде person деген объект болса, сенде person-ның ішінде өзінің ToString-і болады ғой. И сен на жерде, сен на жерге my ArrayList string-тің орнына person тықсаң болады. Ол жерде бірақ я былай көрсете алмайсың квадратымен. Бірақ на жерде именно string интегралмен жұмыс істейміз ғой. Сендер еще білу керексіңдер, народ, бір нәрсе последний. А оны айттым, бүйтіп int деп істей алмайсың деп. Мына жерге именно не оны айтып қойып тұрсыз. Алжып отырған сол. Короче, мына кодты берем. Мына жерден қазір өшіріп тастаймын, өзім басқа жақтан берем. Сендер мына төрт функцияны жазу керексіңдер, міне имплемент деп тұрады ғой, біреу екеу. Басқаларын сұраймын, плюс төртеуін сұраймын. Миткаға дейін. Или миткаға без разницы болса, файналға дейін. Миткада сұраймын жетінші апта, и файналда сұраймын осыларды. Бонус келесі апта. Осылай жібермеймін. Мынаны жіберемін, мынаны өшіріп тастаймын қазір. Жоқ. Рефактор, қайдан ол? Делет. Сейв делет емес, прям жесткий делет. Мясо будет. Еще тексерем бейтіп. Жоқ па на всякий случай. Точно жоқ па? Смотри у меня дейді. Нам да өшірем. Потом неге барам? Корзинаға барам қазір. Олардың ма корзина тұрады деп.